Коронавирус бойынша елдегі жалпақ қолға тоқталсақ, бір тәуілік ішінде елімізде тағы 45 адамның COVID-19 вирус анықталды. Дәл ғазіргі таңда ел бойынша науқастар саны 629-ға жет отыр. 45 адам жазылып, үйлеріне қайтарылды. Өкішке қарай 6 адам қайтыс болды. Бұл үнде еліміздің барлық 17 аймағына тарап өлікіреге. Басым көпшілігі Нұрсултан қаласында, одан кейін Алматы қаласы. Қарағанда облысында 48 Ақмылы өміңірінде 42 науқастыр келді. Қызылордада 37 Бұл облысында 35, Түркістан аймағында 28, Затырауда 29 адамнан вирус анықталған. Солтүстік Қазақстанда 25, Шымкент қаласында 14, Ақтөбе облысында 11, Алматы облысында 10 директор келіп отыр. Өзге аймақтарда науқастар саны 10 адамға жетпейді.